Мемлекеттік бір азаматқа төленетін жарнасы 5852,63 теңге болды. 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға төленетін жарналар мен аударымдар мөлшері өзгерді. Сақтандыру жарнасы ең төмен жалақы мөлшерімен есептелет, биыл ең төмен жалақы 85 000 теңге. Жарна төлеушілердің бірнеше санаты бар. Біріншісі мемлекет тарапынан сақтандырылатын 15 жеңілдік санаты. Олар балалар, зейнеткерлер, ұлы отан соғыс ардагерлері, барлық топтағы мүгедектер, алтын алқа, күміс алқамен марапатталған көп балалы аналар, жұмыс істемейтін жүкті әйелдер, декретте отырған аналар, мүгедек бала күтіміне байланысты жұмыс істемейтін азаматтар, студенттер кіреді. Жеңілдік берілген халықтың жалпы саны 11 миллионға жетіп жығылады. Мемлекет қаржысы 15 санатқа төлейтін бірде 9% болып өзгерді, былтыр бірде 8% еді, биыл бірде 9 болды. Екіншісі, бізде жұмыс берушілер деп айтамыз, яғни жұмыс беруші өзінің жұмысшысына төлейтін жәндегі жарналар ол өзгеріссіз қалды, яғни 3% сол күйі төлеп атқанда. Атап айтқанда, биыл жұмыс берушілер қарамағындағы қызметкерлер үшін бұрынғысынша жалақының 3% мөлшерлемесінде аударым жасайды. Төлемнің шекті мөлшері 10 ең төменгі жалақы немесе 25500 теңгеден аспайды. Жұмыс беруші аударымды өз қалтасынан төлейді, ал жұмыскерлер жалақсын 2% ұстап қорға аударады. Жарнаның шекті мөлшері 10 ең төменгі жалақы немесе 17000 теңгеден аспауы тиіс. Дәрігерлер мәмс жүйесінің тиімділігін айтып отыр. Дәл бүгін күні қалалық номер 2 аурухананы алатын болсақ, бізде бір жылдың өзінде МРТ диагностикасын 805 адам өткен, ол 14 миллионнан аса теңгеге. Ал мынау КТ-ға келетін болсақ, 1,5 мың адам КТ-ны тегін өтіп отыр. Басқа елдермен салыстырғанда Қазақстанда медициналық сақтандыру қоры аударымдарының көлемі бойынша ең қолайлы жағдай жасалған. МЭМС мемлекеттің жұмыс берушінің және әрбір адамның ортақ жауапкершілігіне негізделген. Мемлекет халықтың экономикалық белсенді емес азаматтарына жарна төлейді. Жұмыс берушілер жалдамалы жұмыскерлерге, жұмыскерлер мен салық органдарында тіркелгендер, өз өзін жұмыспен қамтушы азаматтар өздері үшін жарна құяды. Лаура Сарман, Диана Блязиз, жаңалықтар.